Сәлеметсіздер, құмбатты көрермен. Бүгін біз әдеттегідей Жылой ауданы Құлсары қаласындамыз. Ендеше бастаптың кезекті кейіпкері Жетіген студиясының иесі Айгерім Жаңабайқызын бүгінгі бағдарламамызда таныстыратын боламыз. Ендеше ішке кірейік. Бұл жерге құтты біз өнер балаларын таныстыруға келе жатқан сияқтымыз, бірақ бұл жерде талантты балаларға дарынды ұстаз сабақ береді. Ендеше Айгерім ханым сабақ үстінде екен. Сәлеметсіз бе? Сіздерге кедергі жасап жатқан жоқпыз ба? Қош келдіңіздер. Мәссаған. Балалар керемет, тамаша. Сіз онда күте тұрайын, да, сабағыңызды өткізіп алыңыз, содан кейін біз сұхбат жүргізерміз, иә? Жақсы. Аха. Біз Айгерім Жаңабайқызының сабағынан босатық, мені сұхбат алуға келдік. Айгерім ханым, енді айтыңызшы, қазір біз қандай кәсіппен айналысып жатырсыз, енді сізді кәсіпкер деп таныстырып жатырмыз, бірақ енді негізгі мамандығыңыз осы өнер саласында екен, ұстаздық ететініңізді білеміз, таныстырып өтсеңіз. Мен енді өзім өнер адамы болғаннан кейін жан-жақты аспаптарды зерттеп, өзім тартқанды ұнататын адаммын жалпы. Сол өзімнің қызығушылығым, әрі хоббиім десе де болады, әрі мамандығым өзімнің. Осы мамандығым өзіме ұнағандықтан, әрі өзімнің жанұям көмектесіп, осы қолдау білдіргендіктен осындай бизнес ашуға тура келді енді. Бұл студияның ашылғанына қанша уақыт болды? Бір жыл болды. Бір жыл. Бір жылдың ішінде 100 баланы қамтып, бірнеше конкурстарға және концерттерге қатысып, уже шыңдалды балдар. Бір жыл болды ғой, бір жылдың ішінде бірден студия ашу, я негізі. Барлық аспаптармен балалардың бәрін даярлау оңай бола бермейді. Жалпы қандай әрекетте жасадыңыз? Осындай бизнес ашуға жалпы көмек сізден қалай келді, кім көмектесті? Ең бірінші ойып тұрып айталам, ол біздің жанұямыз. Әрине аты енемнің, жолдасымның қолдауымен. Себебі менің өзімнің үш ұлым бар. Оны қарайтын осы ата-әжем, ата-әжесі көп көмектесті. Менің өнерімді қолдап, мамандығымды қолдап, осы өнер жалғастыр. Өзіңнің кәсібіңді жалғастыр. Біздер баланы қарай тұрамыз. Сен тоқтатпа не болғанда да. Ата-аналармен тығыз байланыста бол, оқушылармен тығыз байланыста бол деп маған демеу, әр қашанда демеу көрсететін ата-енеме көп рахметімді де айтам. Әрі осы ата-енемнің арқасында осы деңгейге жетіп отырмын. Студияны аштыңыз, балалар келіп жатыр. Сізге жалпы аспаптардың бәрін алу мүмкін болды ма? Бәрін қамту ойын, сіз әмбебап студия шыққыңыз келді ғой? Басында қиын болды. Бірінші бір-екі аспаптан алып бастадым. Яғни бірінші домбырадан бастадым мен. Арғарай аспап керек болды да, қазір желі көп қой, WhatsApp желісі бар, Instagram желісі бар. Осы Instagram желісінен таңдау жобасын көрдім. Кәсіпкерлерді қолдау мақсатында қаржыландыру жобасы жүріп жатыр екен. Көзіме жалт ете қалды сол жоба. Сол жобаны тек қолға алып, бірден хабарласып, үлгере алам ба, қатыса алам ба деп. Соң жобаға қатысып, арғарай сол жобаны алып кетіп, ұтып, осы аспаптарды алдым. Әлі де толықтыру үстіндемін, тек жарты аспабым ғана келді. Әлі де жетіген аспаптарым келу керек, тағы да домбыра аспаптарым келу керек. Соны күтудемін. Жалпы осы таңдау жобасының арқасында аспаптарым көбейіп, бір жағынан оркестр балдарды топтық жұмыс жасауға көп көмегін тегізіп жатыр. Енді өзіңіз айтып жатырсыз ғой, барлық аспапта ойнай алам деп таныстырып жатырсыз. Енді қиын болмаса бізге осы жерден әмбебап, музыка маманы ретінде бізге бірнешеуін тартып берсеңіз. Жарайды. Гитара аспабынан бастайын. Ал онда қымбатты көрермен тамашалайық. Армандастар қордастан, біз дәуірдің өндіреген аспан.
Мәссаған өте керемет. Қыз жетген аспауын білеміз, е? Мына жақта. Тамаша, бізге ең қызық тазба болып тұр, соқпалы, иә, соқпалы аспап тұр дейді ғой. Олардың атаулары қалай, оны да үйреніп жатыр, иә, балалар? Иә. Оған қызығушылық бар ма? Қызығушылық, біздер бұл аспаптарды тек ансамбльде манағыдай дыбысты әрлеу үшін, ансамбльдің дауысы жақсы шығу үшін қосымша ретінде, әдемілік ретінде қолданамыз. Мысалы, күй тартып отырғанда жайлап шығарып, көбейтіп деген сияқты, осылай соғу арқылы өзінің мана ритміне қарай соғу отырамыз осылай. Деп, керемет. Сол үшін қолданамыз. Ал мына аспабымыз үстінен отырып тартады, бұны енді мен балдарға тартқызам, бізді балдарға кішкене ерсі көретін шығар. Аха. Бұл кахон деген аспап. Бұл да тоже дыбысты әрлеу үшін пайдаланамыз. Осы Құлсары қаласындағы ансамбльде бұл аспаптарды ойнайтын мамандар болуы мүмкін, бірақ мектеп жасындағы оқушыларды үйретіп жатқан алғашқылардың бірі секілді сіз, иә? Бұлай үйретіп жатырған. Жалпы балалардың қызығушылығы бар ма? Сіз басында ашқан уақытта оқушылар келеді, немесе келмей қала ма, қалай болады? Жалғастыра алып кете алам ба деген қорқыныш болды ма? Иә, басында өте қатты қорқыныш болды, себебі егер бала жиналмай қалса не істеймін? Қалай болады, арғарай қалай жалғастырып кетемін деген ой менде қатты қобалжытты. Бірақ жақын орналасқан мектептің оқушылары, айналадағы үйдің адамдары көріп, бірінші қолдау көріп, басында келіп қарады, артынан қатыстырып қарады ата-аналар мына оқушыларын. Қызығушылығы артқаннан кейін қазіргі шүкір жақсы оқушыларымыз жайлап-жайлап көбейіп жатыр саны. Енді үйде отырған аналар бар ғой. Үйде көп ұзақ уақытқа отырып қалған, мамандығы бойынша жұмыс жасамаған. Оларға не айтар едіңіз? Бір орында тоқтамасын деймін. Ары қарай дами берсін. Осы таңдау жобасы сияқты жобаларға қатысып, ары қарай осындай дамуға мүмкіндік беріп тұрған осы жобаларға қатысып, ары қарай дами берсін деймін. Бір орында тоқтамау керек не оғанда. Өсіп, көтерілу керек. Осы аспаптарды алдыңыздар ғой, иә? Таңдау жобасы қазіргі уақытта қымбат қой аспаптар. Қымбат, мынау мысалы 100 мыңның домбырасы. Былай қарап тұрсаң айта алмайсың, бірақ 100 мыңның домбырасын сапалы деп осы аспапты алдырттым. Ал мына жетіген аспабы 300-ден басталады бұл аспаптар. Өте қиын аспап, үйрену де қиын аспап. Енді бір уақыттан 300 мыңның 10 аспабын алу өзіңізге бір қиындық тудыруы мүмкін. Осындай уақытта дәл осындай қолдау білдірілетін жобалар әрине бір қуантады, иә? Қандай да бір сізге мүмкіндік бере алады. Сонымен қатар тағы бір бөлме бар дедіңіз, иә? Бөлек, иә? Соны бір көрсетіп жүрсеңіз. Бұл жерде біздің би залымыз. Жалпы алдағы уақытта кеңейту жоспарда бар. Қазіргі таңда осы жерде кішкентай бүлдіршініміз би үйренеді. Ал бос уақытында манағыдай гитара, жетіген, домбыра аспаптары бос кабинетті пайдаланып осы жерде өткізе береміз. Мына жерде әдемі, керемет эмблемаңыз. Біздің логотипіміз. Иә, логотип жетіген. Жетіген өнер студиясы деген. Иә, негіз айтады ғой, жеті жұрттың тілін біл, жеті түрлі білім біл деп. Бірақ сіз жеті түрлі аспаптың тілін біліп, оны қаншама балаға білім қылып құйып жатырсыз. Енді өнерге әркімнің ақ бар таласы, бірақ осы бір өнер саласында бір өзіңіздің орныңызды ойып тұрып алу мақсатында осындай студиясын ашып, барлық мүмкіндікті пайдаланып, өзіңіздің бойыңыздағы өнеріңізді көпшілікке үйретіп жатыр екенсіз. Оның өзі үлкен сауап іс қой, ұстаздық іс деген. Қымбатты көрермен, бүгінгі бастап бағдарламасы осымен тәмам. Керемет ән тыңдап, демалып қалған секілдіміз. Ендеше келесі бағдарламада жүздескенше.